Құрметті әріптестер, құрметті студенттер, неврологияда ең өзекті мәселелердің бірі жүйке жүйесінің тамырлық аурулары туралы дәрісті тыңдауға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы жүйке жүйесінің тамырлық аурулары. Қазіргі уақытта жүйке жүйесінің тамырлық аурулары неврологиялық тәжірибеде өте жиі кездеседі. Сол себепті жиі кездесу нәтижесінде тамырлық аурулар қазіргі уақытта адамдардың, науқастардың мүгедектігіне болжамдардың ақыр соңының жайсыз болғаны соған алып келуі мүмкін. Сондықтан осы тамырлық аурулардың өзектілігі өте жоғары деп ойлаймын. Енді осы дәрістің мақсатына көңіл аударсақ. Дәрістің мақсаты бұл инсульттердің клиникасын білу, екінші ишемиялық және геморрагиялық инсульттардың дифференциалдық диагностикасын анықтау және жедел ми қан айналым бұзылыстары. Енді инсульт деген бұл ми қан айналым бұзылыстарының себебінен пайда болған неврологиялық нозология болып табылады. Біз бұл нозологияны терең жан-жақты зерттеу үшін клиникалық мысал ретінде келтіре отырмыз. Клиникалық мысал. Мысалы науқас 41 жылы туған облыстық медициналық орталықтың неврология бөлімшесіне жедел ми қан айналым бұзылыстары диагнозымен емделді. Басында келгендегі шағымдары бұл диффуз сипаттағы бастың ауырсынуы, бастағы шуылдау, оң жақ аяқ қолдарындағы әлсіздікпен ұйу және сөйлеудің бұзылыстары. Аурудың анамнезіне келетін болсақ, осы науқастың нашарлауы психоэмоционалдық күштемеден кейін болған. Оң жақ аяқ қолдары алғашқы кезде біртіндеп ұйып, кейін әлсіздік қосылып және сөйлеуі бұзылған. Өмір анамнезіне келетін болсақ, науқас 7-8 жыл бойы артериалды гипертензия ауруымен ауырады, тұрақты емделмеген, гипертензивті препараттарды қолдануы жай сол гипертензиялық аурудың өршуі кезінде ғана қолданған. Науқасты жалпы қараған кезде науқастағы жалпы миялық симптоматикаға байланысты жағдайы науқастың орташа ауырлық дәрежеде. Тамақтануы әлсіз, темір жамылғысы қалыпты түсті, ішкі мүшелер өзгеріссіз, артериялық қысымы 140-80 сынап бағанасы бойынша. Енді ошақты симптоматиканы анықтау үшін неврологиялық статусын қараймыз. Неврологиялық статусында науқаста есі анық, адекватты, қоршаған ортамен байланысы сақталған. Қарашықтық, фотореакциялар сақталған, көз алмасының қозғалысы толық көлемді. Оң жақ мұрын ернің қатпары тегістелген, яғни асимметриясы байқалады оң жақта. Оң жақтағы аяқ қолдағы бары сынамасы оң мәнді, моторлық афазия элементтері, сол жақ қолдағы бұлшықеттің күші 5 балл, яғни толық көлемде, оң жақта 3,5 балл. Оң жақта бұлшықет күші әлсіреген. Сіңірлік рефлекстеріміз оң жақта сол жаққа қарағанда ауытқушылығы бар, Бабинский симптомы оң жақта оң мәнді, яғни патологиялық табан басы рефлекстер. Оң жақтағы гемигипестезия сезімталдығы төмендеген, Ромберг позасында теңселеді, атаксиялық синдром бар, координатологиялық сынамаларды дисметриямен орындайды, және қабықшалық менингиальдық симптомдар белгілер жоқ. Енді лабораториялық зерттеулер бұл науқасқа жасалған, осы лабораториялық зерттеулердің қорытындысына келетін болса, қан анализінде өздеріңіз көріп отырсыздар, өзгерістер бұл жерде жоқ. Зәр анализі патологиясыз, қалыпты жағдайда. Қандағы қанттың мөлшері 4-9 миллилитрге. Коагулограммада ПТИ-ді көрсеңізді 105, фибриноген 2-8 және осындай көрсеткіштер анықталған. Биохимиялық қан талдауы кезінде көрдіңіздер, АЛТ, жаңа АСТ, билирубин, холестерин, триглицеридтер, белок, ақуыз, мочевина, креатинин, жалпы липидтер, және бета-липидтердің несі көріністері, көрсеткіштері берілген. Зерттеулер. Қандай лабораториялық аспаптық зерттеулер жүргізілді бұл науқасқа клиникалық диагнозды қою үшін? Эконцефалография, қанқашылік, әлсіз гипертензия. Спондилограммада остеохондроздың белгілері байқалады, яғни C4 және C7 сегменттері бойында мойын омыртқаларының дегенеративтік дистрофиялық өзгерістері. Электрокардиограммада ритм синусты, қарыншалардың уақытынан бұрын реполяризациялық синдром анықталған.
магниттік резонанстық томография да, сол жақтағы маңдай төбе аймағының ми инфарктісі деген қорытынды бар. МР ангиограммада сол жақ ортаңғы ми артериясының окклюзиясы байқалады. Терапевттің қарауы болған, терапевттің қарауында аортаның атеросклерозы, артериялық гипертензия екінші дәрежелі және қауіп төртінші. Жүрек жүйесінің, жүрек тамыр жүйесінің жеткіліксіздігі функционалды классы 1. Енді магнитті резонанстық томография кезіндегі науқастағы өзгерістер бойынша. Бұл үш сурет келтірілген, үш томограмма. Бірінші суреті ол науқастың ауру пайда болған бірінші тәулігінде, одан кейін үшінші тәулігінде және 28-ші тәулікте. Яғни бір ай шамасы уақыт өткеннен кейін пайда болған ишемиялық немесе басқа да осы ошақты қарауымызға болады. Бірінші суретте қарайтын болсаңыз, бірінші тәуліктің бойында ошақтың әлсіз байқалады. Екінші, үшінші тәуліктерде үлкен ишемиялық ошақтың анықталған және үшінші суретте бір айдан кейінгі осы патологиялық ошақтың қалпына келуі немесе оның өршуі деңгейі көрсетілген. Енді МР ангиограмма дейміз, немесе тамырлық өзгерістер қараған кезде сол жақтағы ортаңғы ми артериясының окклюзиясы, яғни көріп отырсаңыздар, бұл суреттен тамырлардың бітелуі окклюзиясы байқалған, яғни белизев шеңбері бұл ашық деп аталамыз. Негізінен белизев шеңбері ол жабық болуға тиісті, бір-бірінен барлық артқы ми артериялары, одан соң артқы қосқыш артериялар, ортаңғы ми артериясы, алдыңғы қосқыш артерия және алдыңғы ми артерияларының анастомозынан пайда болған бұл шеңберді біз белизев шеңбері деп атаймыз. Сондықтан осы екі артериялық бассейн бір-біріне анастомоздар арқылы мидың барлық ошағына, мидың барлық жеріне қанмен қамтамасыз етеді. Бұл жерде біздің патологиялық суретте тамырлардың бітелу себебінен тамырлардың суреті көрінбейді бітелген. Сонымен инсульт дегеніміз не? Бұл инсульт дегеніміз немесе ми қан айналым жедел бұзылыстары жол немесе бас миының жекелеген ошақтарының қанмен қамтамасыз етілуін төмендеуі және тоқтау. Инсульттердің жіктелуіне келетін болсақ, негізгі бұл инсульттер екі үлкен топқа бөлінеді. Оның біріншісі ишемиялық ми инфаркті және геморрагиялық. Геморрагиялық инсульттердің өзі басқаша тағы да кішірек топтарға бөлінеді. Оның ішінде ми ішілік қан құйылу, субарахноидальдық қан құйылу, геморрагиялық жан түрі және қарынша ішілік қан құйылу, өзінің субарахноидальдық паренхиматозды қан құйылу да бар. Яғни қабықша астына және мидың затына қанның құйылуы. Негізгі клиникалық көріністеріне ең бірінші гемиплегия немесе гемипарез, яғни бір жақты дененің салдануы. Моторлық және сенсорлық афазиялар. Моторлық және сенсорлық афазия дегеніміз бұл сөйлеудің бұзылыстары, экспрессивті және импрессивті сөйлеудің бұзылыстары. Келесі дизартрия, сөйлеудің бұзылыстары, артикуляциялық бұзылыстар, бет аймағының түлішінің аяқ қолдарының бозаруы, парастезиялар яғни байқалады, және жалпы милық синдром. Жалпы милық синдромға біз негіз жиі кездесетін бастың ауруы, бастың айналуы, теңселу, құлақтағы шуыл, кей ауыр жағдайларда лоқсу және құсу симптомдары байқалады. Вестибул야 мышықтық синдром, бұл жерде атаксиялық, немесе теңселу, шайқалу, вестибулярлық бұзылыстар және мышықтық бұзылыстар байқалады. Және де тағы бір клиникалық көрініс ретінде менингиальдық синдромдарды айтуға болады. Инсульттің ажыратпалы диагностикасы. Клиникалық диагноз қою үшін ишемиялық болсын, геморрагиялық инсульт болсын, оларды біз міндетті түрде басқа ұқсас аурулардан ажыратып алуымыз керек. Оның өзі өз кезегінде клиникалық диагнозды дәл әрі дұрыс қоюға көмек тигізеді. Сонымен қандай аурулармен біз оларды салыстырамыз? Бірінші ол бас миының ісіктері, екінші бас миының жарақаттары, үшінші жаңа соматикалық аурулар бойынша миокард инфарктісінде салыстырамыз, егер де ұқсас белгілері болатын болса. Соматикалық комалар бұл кезде жағдай науқастың ауыр, сондықтан біз өзіміздің церебральдық немесе миысыну кезінде пайда болатын комалардың ажыратуымыз керек. Келесі жағдай бір орталық жүйке жүйесінің жедел токсикалық зақымданулары, уланулары дейміз, интоксикациялар және жедел нейроинфекциялар, менингиттер, энцефалиттер, менингоэнцефалиттер тәрізді жедел нейроинфекциялық аурулармен біз салыстырамыз.
ми инфарктісі, немесе ішемиялық инсульт басталуы, немесе осы инфарктісіне тән ошақты неврологиялық белгілер шағымы бойынша, анамнезы бойынша, және неврологиялық статус бойынша қандай-қандай негізгі-негізгі жетекші синдромдарға, немесе жетекші белгілерге көңіл аударуымыз керек. Ең алғаш науқастың жасы 65-80 жас дейміз, яғни егде жастағы адамдарда жиі кездеседі ишемиялық инсульт. Екінші, аурудың басталуы кезеңді және біртіндеп басталады. Тәуліктің уақытысы жиі түнде немесе таңға жоқ басталады. Артериал қысымы жоғары, бірақ ең жоғарғы деңгейлерді көрсетпейді. 150-ден 170 бірінші систолалық және 80-90 бұл диастолық сынаппағанасы бойынша көрсеткіштерді көрсетеді. Санасы көбінесе науқастың анық болады, яғни бізге науқас контактқа жауап беруге, немесе қандайда бір сөзбен сөйлесуге өте тиімді, яғни науқастың есі анық, сен сөйлесе алады. Келесі, жалпы миылық синдром. Жалпы миылық синдром басындағы слайдта айтып кеттім, бастың ауруы, шу, бастың айналуы, теңселу тәрізді. Бұл ишемиялық инсульт кезінде әлсіз немесе болмашы байқалады. Менингиалық синдромдар ол жерде негізі болмайды деп есептеледі. Эритроциттердің тыну жылдамдығы, лейкоцитоз немесе қандағы немесе зәрдегі анализдеріміз қалыпты дәрежелерді көрсетеді. Коагулограмма 100% болуға тиісті қан ұю уақыты көбінесе жоғарылайды. Егер де люмбальды пункция жасайтын болса, лейкордың түссіз, мөлдір және қысымы қалыпты болады. Бұл көбінесе нейроинфекциялармен ажырату диагностикасын жасаған кезде бізге жақсы мәлімет беретін сынама әдісі болып табылады. Сонымен, мынау компьютерлік томографиялық суреттерді мидың жедел ишемиясының алғашқы 3 сағатындағы томографиялық сурет және мидың жедел ишемиясының 1 тәуліктен кейінгі компьютерлік томографиялық сурет. Егер де көретін болсаңыздар, сол жақтағы шүйде бөліктерінде осындай ишемиялық ошақты анықтауымызға болады. Бұл ишемиялық инсультке тән белгілер. Негізгі осындай ошақты симптомдар болсын, жалпы миылық симптомдар болсын, немесе лаборатория зерттеулік әдістерге сүйенген кезде осындай негізгі клиникалық белгілерін байқауымызға болады. Ишемиялық инсульттің белгілері бойынша. Енді келесі біз екінші инсульттардың түрі геморрагиялық инсультке тоқталамыз. Геморрагиялық инсульт бұл ми ішілік қан құйылуы. Егер де ишемиялық инсульттің ағымымен немесе ондағы пайда болатын симптомдардың жиілігі, жеделдігі немесе олардың кезеңділігімен салыстыратын болса, геморрагиялық инсульттің өзіндік ерекшеліктері бар. Бірінші ол 45-65 жас дейміз, немесе қазіргі уақытта одан да жас адамдарды қамтитын болды, сондықтан науқастың жасы жас адамдарда жиі кездеседі. Аурудың басталуы кенеттен пайда болады, жедел пайда болады. Тәуліктің уақыты жиі күндіз, стресс дейміз, эмоционалдық күйзелістер, немесе эмоционалдық басқа да күштемеден кейін пайда болатын ауыр жағдай. Артериал қысымының деңгейі бұл жерде өте жоғары. Көріп отырсаңыздар, 200-ден немесе одан да жоғары деңгейді көрсетеді. Санасы біз ишемиялық инсульт кезінде көбінесе анық болатын болса, бұл жерде өкінішке орай науқастың санасы бұзылған, сопыр, есеңгіреу және комалық жағдайға дейін баруы мүмкін. Жалпы миылық синдром, бастың ауруы, айналуы, немесе құлақтағы шу өте жиі байқалады, және анық байқалады. Менингиалдық синдромда байқалады, байқалу жиілігі ишемиялық инсульттің жиілігіне қарағанда жоғары болып келеді. Тырысу синдромдары, яғни естен тану құрысу синдромдары байқалуы мүмкін. Қан анализдерінде өздеріңіз көріп отырсыздар, қандай да бір нелер көрсеткіштер жоғарылаған. Коагулограммада протромбинді индексіміз төмендеген, қан ұйу уақыты да төмендеуі байқалады. Егер де люмбальдық пункция алатын болсақ, бұл жерде лейкордың түсі де қысымы барлығы өзгереді, түсі қызыл түске және қысымы жоғарылайды. Енді компьютерлік томография кезіндегі гематомалар, яғни қан құйылу және ұю процестерінен кейін пайда болған көру төмпешігі немесе таламыстағы гематоманың түрін көретін болсаңыздар, осындай гематомалық ошақтарды көруімізге болады.
Келесі геморрагиялық инсульттің бір түріне бұл субарахноидальды қан құю. Өте жедел, өте ауыр жағдай болып табылады. Науқастың жасы жиі, жас кезде пайда болады. Аурудың басталуы бұнда да кенеттен. Жедел артериалық қысымы бұнда да өте жоғары артериалды гипертензия байқалады. Санасы шатасқан, сопыр, жалпы милық синдромдарымыз, менингиалдық синдромдар анық байқалады, өте жиі кездеседі. Және психомоторлық қозу, тырысу синдромдары да байқалуы мүмкін. Дене қызуы көтеріледі, беттің гиперемиясы, беттегі бет жүйкесінің орталық паразиті болуы мүмкін, беттегі желкен симптомы деп атаймыз. Ликворда, люмбальды пункция кезінде ликвордың түсі бұнда да қызыл боялады, қанның енуіне байланысты және ликворлық гипертензия байқалады. Субарахноидальды қан құйылу кезіндегі компьютерлік томография, көріңіздер, ошақтарымыз үлкен, диффузды байқалатын субарахноидальды қан құйылу ошақтары байқалады. Енді осы жедел қан бұзылыстарының, мидың қан айналым бұзылыстарының жалпы этиологиялық факторларына тоқталатын болсақ, бұған алғашқы ретте артериалық гипертензия. Өте көп пайыз жағдайда артериалық гипертензиямен өте көп уақыт ауыратын науқастарда осы ишемиялық немесе геморрагиялық инсульттің даму жиілігі өте жоғары. Атеросклероз, бас миының жарақаттары, ми қан тамырларының компрессиясы, қан тамырларының туа біткен мальформациялары, жүрек патологиялары, инфекциялық васкулиттер, ми тамырларының токсикалық уланулары, эндокриндік жүйенің аурулары және қан аурулары осы ауруларды алып келуге ең бірінші жиі себептеріне жатады. Ишемиялық инсульттің патогенезі немесе түрлеріне осындай түрлер жатады. Тромболиялық 34%, кардиоэмболиялық, лакунарлық, гемодинамикалық және гемореологиялық микрооклюзия. Ал геморрагиялық инсульттің патогенезіне қан тамыр қабырғасының жарылуы және диапатезді сіңірілуі. Сол себептен осындай қан құйылу процесі пайда болады. Енді геморрагиялық инсультқа науқастың клиникалық мысалы ретінде науқастың жағдайын келтіре кетсек. Науқас 68 жылғы неврология бөлімшесіне медициналық орталықтың жедел ми қан айналым бұзылыстары диагнозымен ем қабылдады. Шағымдары жағдайының ауырлығына байланысты айталмайды, яғни есі анық емес бұзылған. Ауру анамнезінде әйелінің айтуына байланысты бірден ауырған, кенеттен құлаған, есін жоғалтып қысқа уақыттағы психомоторлық қозулармен және эпилепсиялық талмалар пайда болған. Өмір анамнезінде артериалық гипертензиямен 15 жыл бойы ауырады, гипотензивті препараттарды тұрақты қабылдаған. Объективті егерде қарайтын болсақ, жалпы милық симптоматикаға байланысты науқастың жалпы жағдайы ауыр, тамақтануы әлсіз, ішкі мүшелерінде өзгерістер жоқ, артериалық қысымы жоғары, эпизодының 100 мм сынап бағанасы бойынша артериалық қысымы анықталған. Енді неврологиялық статусына келетін болсақ, жалпы жағдайы науқастың ауыр болады, сана деңгейі кома, тіпті бірінші-екінші дәрежелі комаға дейін жетті. Көп ретті қысу байқалған, дене қызуы 39 градусқа көтерілген, артериалық қысымы 210-ді 100 мм сынап бағанасы бойынша. Енді тамыр соғыстары, көрдіңіздер, тахикардия, беттегі гиперемия және эпилепсиялық екіреттік талма байқалды. Бас ми жүйкелері бойынша, егерде ошақты симптомдарды анықтайтын болсақ, бас ми жүйкелері бойынша солға қарағанда парез, сол жақ аяқ қол бұлшықет тонус төмендеген, сіңірік рефлекстері сол жақта кіші, оң жаққа қарағанда кернек симптомдар оңманды, яғни менингиалдық симптомдарымыз оңманды болды. Шүйде бұлшықеттерінің рейттілігі 3 саусақ ретінде Бабинский симптомы екі жақта да оңманды. Бабинский бұл патологиялық табан рефлекс. Лабораториялық зерттеу нәтижелері. Өздеріңіз көріп отырсыздар, қан анализінде зәр анализі, коагулограмма және қанда қант мөлшері өзіндік ерекшеліктері бар. Қант мөлшері жоғарылаған, ПТИ-дің төмендеуі байқалады, фибриноген, гемоглобиннің, эритроциттердің, лейкоциттер, тыну жылдамдығында лейкоцитоз және эритроциттердің тыну жылдамдығы жоғарылаған. Енді магниттік резонанстық томография бойынша 3-ші тәуліктегі науқастың суреті. Қарап отырсаңыздар, мидағы өте қатты сусыңдылену мидың қанның өте көп миға жайылуы және де геморрагиялық ошақтың пайда болуы байқалады.
Енді жалпы инсультті емдеу принциптеріне келетін болсақ, жәрдем жедел болуға тиісті, ол түсінікті де. Одан кейін кезеңді болуға тиісті этаптылық, ауруханаға дейінгі, интенсивтік терапия этапы, қалпына келтіру емі және емханадағы диспансерлеу кезеңі. Интенсивтілігі ишемиялық аумағынан қан айналым жақсарту, нейропротекция, базистік терапия, жедел дифференциалдық ажыратылған терапия. Егер де геморрагиялық инсульт болатын болса, консервативтік терапиямен қоса нейрохирургиялық емінің жаңа сұрақтарын шешуге болады. Одан кейін бар патогенетикалық бағыт бойынша патогенетикалық терапияны қолдану. Шоғыл терапия. Шоғыл терапия ол базистік терапия және дифференциалдық терапия болып табылады. Базистік терапия бұл екі жағдайда бірдей ишемиялық инсульт кезінде де, геморрагиялық инсульт кезінде де қолдануға тиісті. Базистік терапия бұл науқастың жалпы жағдайын, соматикалық жағынан, жүрек қан тамырларын, қан тамырлық жағдайынан, егер де қан диабеті болатын болса, қандағы мөлшері бойынша, немесе артериалық гипертензия болатын болса, сол гипертензияларды жою мақсатына арналған. Оған гипотензивтік препараттар, жүрек қан тамырлық препараттар, жансыздандырушы анальгетиктер, диуретиктер, тырысуға қарсы препараттар, натроптар және антигипоксанттар қолданылады. Дифференциалдық диагностикасы. Дифференциалды терапиясы, яғни ажыратылған терапия бойынша, бұнда екі бағытқа бағытталған, бірінші мейтенінің перфузиясын, яғни өтімділігін жақсарту, екінші нейропротекторлық терапия. Мейтенін қорғауымыз керек, сақтауымыз керек, сондықтан нейрондардың жағдайын қалпына келтіру үшін келесі препараттар тобын тағайындаймыз. Антиагреганттар, антикоагулянттар, базоактивтік заттар, натроптық препараттар, метаболиттік заттар және антиоксиданттар. Яғни осы топ препараттарына қандай-қандай дәрі-дәрмектер жатады. Аспирин, клавикс, гепарин, кавитон, пироцетам, натропил, метаболиттік заттарға қазіргі уақытта ең жиі қолданған цероксон, церебролизин, картексин препараттары және антиоксиданттар, мексидол және токоферол, цитофлавин препараттарын қолдануымызға болады. Ишемиялық инсульттің қазіргі уақыттағы инновациялық әдістер. Қазіргі заманда көптеген жаңартылған зерттеу әдістері қолданылуда. Солардың ішінде біз тромболизистік терапияны айтуымызға болады. Қазіргі уақытта елімізде барлық үлкен-үлкен қалаларда, облыс орталықтарында, республикамыздың басты қалаларында ишемиялық немесе және геморрагиялық инсульттарды емдеу мақсатында әр жерден инсульттық орталықтар ашылған. Бұл инсульттік орталықтардың негізгі мақсаты инсультпен жедел ми қан айналым бұзылыстарымен ауыратын науқастарды жедел көмек көрсету, терапиялық терезе дейміз, алғашқы 3 сағаттың ішінде жедел көмек көрсеткен кезде одан кейінгі науқастың жағдайы жақсарып, болжамдық диагнозы өте жақсы көрсеткіштерге жету керек. Сондықтан осы мақсатпен инсульттік орталықтар барлық жерде ашылған. Сол инсульттік орталықта қолданылатын бір патогенетикалық осы ишемиялық инсульттің негізгі қазіргі уақытта жаңа терапиясына біз тромболизистік терапия жатқызамыз. Оған жүйелік тромболизисті көк тамырға енгізетін және артерия ішіне енгізілетін және селективті немесе оны таңдаулы тромболизистер деп атай аламыз. Егер де селективті тромболизист болатын болса, бұл ишемиялық инсульт кезінде қолданылатын қан тамырларында тромбтарды лизис арқылы, яғни ерту арқылы қан тамырларындағы кедергіні жою. Енді мынау слайдтан көретін болсаңыздар, ең басты тромбты алуға пайда керекті құрылғы, одан соң оны уракиназа немесе қазіргі уақытта қолданатын препарат селективті тромболизис кезінде соны катетер арқылы енгізу, одан соң келесі суретіміз селективті тромболизистің басталуы, одан соң уақыт өткеннен кейін, мысалы 25 минуттан кейінгі осы тромбтардың еру көрінісі байқалады, 40 минуттан кейін және одан кейін суреттерде тромбтардың еруін байқай аламыз. Яғни қан тамырларының өткізгіштілігі қайтадан қалпына келтірілді. Бұл ишемиялық инсульттің негізгі терапиясы қазіргі уақытта, егер де уақыт бойынша біз үлгеретін болсақ. Енді келесі кезекте геморрагиялық инсульттің ажыратылған терапиясына келетін болсақ, негізгі осындай терапия жүргізеді. Ең бірінші бұл антигипертензивтік терапия. Гипертензиялық криздер болатын болса, артериалық гипертензияны алдын алуымыз керек, немесе жоюымыз керек. Гемостатикалық
Яғни патогенетикалық терапиясы бойынша қан құйылар болып жатыр мидың қабықтарына, мидың қабық астыларына, немесе мидың затына қан құйылған кезде осында гемостатикалық терапия қолданылады, медицинаның ішінде айтамыз. Еуретикалық диуретиктер, яғни ми ісінуінің алдын алуымыз қажет. Вазодилататорлар, қан тамырларын кеңейткіш препараттар, протеолитикалық ферменттердің антагонистері және хирургиялық, немесе нейрохирургиялық емдеу әдістері. Егер де гематомалар болатын болса, қан құйылысында хирургтардың еміне қажетті жерде орналасатын болса, гематомаларды жою үшін нейрохирургиялық емдеу әдістері қолданылады. Негізгі терапиямыз қысқаша айтқанда осындай. Егер де ишемиялық немесе геморрагиялық инсульттер, жалпы қан айналым бұзылыстарымен кеңірек танысқыларыңыз келетін болса, келесі әдебиеттердің тізімінен қарастыруыңызға болады. Назарларыңызға рахмет.